Ұрпағы білімді халықтың болашағы бұлыңғыр болмайды дегендей, жас ұрпаққа мән мағыналы, өнегелі тәрбие мен білім беру бүгінгі күннің басты талабы. Қазақстанның баянды болашағы өскелең ұрпақтың қолында. Демек, қазақстандық патриотизмге тәрбиелеу отбасынан басталып, барлық оқу орындарының, барлық пәндердің, соның ішінде саналы ұрпақ студенттік клубы мүшелерінің басты міндеті болып табылуда. Біз адал және нағыз патриоттардың ұрпағымыз шарасы аясында Талдықорған агротехникалық колледжі, жас сарбаз және жалын студенттік жасағы Алматы облысының полиция департаментінің кинология қызмет орталығымен бірлескен шараға қатысып қайтты. Кинологиялық қызмет бұл иттерге есірткі заттарын, сондай-ақ жарылғыш әрі зиянды заттарды іздеуге үйрететін қызмет саласы. Мамандардың айтуынша, іздестіру, құтқару операцияларының 70% кинологтардың жұмысына байланысты. Иттер жарылғыш заттар мен есірткілерді есінен біліп, қоғамға қауіпті террорлық актілер мен төтенше жағдайлардың алдын алуға қомақты үлес қосып отыр. Аталған миссияны жүзеге асырып отырған саланың мамандарымен кездесу, колледж студенттерінің бойына еліне адал және нағыз патриот болу санасын сөзсіз ұялатты. Өз мемлекетіне жауапкершілікпен қарау және әділдік жолында колледждің белсенді болашақ жастар ұйымының жалынды жастары сыбайлас жемқорлықтан азат елде өмір сүруге бағытталған патриоттық және бәсекеге қабілетті жастарды қалыптастыруға үлестерін қоса отырып, Талдықорған агротехникалық колледжінің саналы ұрпақ клубы жұмысын үздіксіз жалғай бермек.